Қазақстандағы ірі қалалардың ішінде Алматы шаһарын ертеректе «Алмалы қала» деп үлкен мақтанышпен атайтынбыз. Бүгінде оның жайы қандай? Әсем қала экологиялық қиындықтарға тап болған тәрізді. Қала жасыл желегінен біртіндеп айырылып бара жатыр. Соңғы жылдары теректер бұталып, олардың саны кеміген. Дегенмен, бұталаған ағаштың басым бөлігі заңсыз кесілгені рас. Оның экологиялық маңыздылығы ешкімді толғандырмады. Жасыл желекке қатысты өзіндік заңдылық бар. Сол заңдылықтар бойынша ағашты отырғызу, оны бұтау сынды шаралар жүргізілуде. Дегенмен бұл талаптардың ішінде солқылдақ тұстар өте көп. Қаладағы жасыл желек күтіміне қолданылатын маңызды тармақтар жоқ. Дәл осыған арнайы нұсқаулар әзірлеу керек. Яғни онда ағашқа қалай күтіп жасау керек. Неше рет оны суару керек, оны қай кезде бұтау керек. Осы мәселелер толық жазылса дұрыс болар еді. Мұның барлығы қағаз жүзінде тіркелуі тиіс. Екіншіден, өкінішке орай осы талаптар дұрыс орындалмай. Тапсырыс алушылар ағаштарды арнайы құжат толтырусыз кесіп жатады. Тіпті белгісіз жұмыс топтары құрылып, жұмысты нормативтік талаптарға қарама қайшы жүргізіп, белгіленген заңды белшесінен басады. Без должного оформления документов очень часто вырубка ведется просто стихийно, самостоятельно. Бригады, которые ведут эту вырубку, не всегда квалифицированно это делают. И в результате этого мы получаем, помимо самих правил, которые, к сожалению, не очень хорошие, плюс еще плохое их выполнение. Әрбір адам қаладағы тал, терекке жауапкершілікпен қарау тиіс. Тұрғындар кесіліп, бұталып жатқан ағаш қандай шешімнің негізінде жүзеге асып жатқанын білуге құқылы. Ол үшін арнайы құзырдың қажеті жоқ. Біздің әрқайсымыздың ағашты кесіп жатқан жұмысшыларға келіп, желекті кім отуға рұқсат бергені туралы құжатты талап етуге құқымыз бар. Неге дейсіз ғой? Өйткені бұл экологиялық ақпарат, оны әрбір азамат білуге құқылы. Сол аймақта жұмыс істеп жатқан ұйымдардың қолында тиісті рұқсат құжаты болуы керек. Үлкен теректерді кесу қауіпті шара. Сол себепті де ұйымның мұндай жұмысты атқаруға арнайы рұқсаты болуы керек. Қала көшелерінде өсіп тұрған ағаштардың қурауына бірнеше себеп бар. Олар ағаш тамырының химиялық заттармен ластануы, зиянкестермен күресетін құстар санының азаюы және ең бастысы уақытылы суарылмауы. Осының кесірінен саябақ аймақтарындағы теректер де құрып барады. Өкінішке орай, көп жағдайда жайқалып өсіп тұрған әдемі ағаштар да аяусыз кесілуде. Ал мұны көріп жүрегі ауырып, балтыры сыздаған қалалықтар қайда хабарласып көмек сұрарын білмейді. Қала бойынша біздің кеңсеге қоңырау көп шалынады. Тұрғындар ағаштардың кесіліп, бұталып жатқаны жайында бізге ақпарат береді. Бірақ олар қандай мекемеге шағымданып, істі анықтау қажеттігінен бейхабар. Сол себепті біз арнайы сайт ашып, құзырлы органдардың телефондары мен мекен жайларын жария еттік. Олар жедел көмекке келетін ұйымдар екенін ескерттік. Олар экологиялық инспекциямыз және табиғатты қорғау прокуратурасы. Осы құзырлы органдардың телефондарын біздің сайттан табуға болады. Аталған ұйымдарға қоңырау шала отырып, үйіңіздің немесе жұмыс істейтін мекемеңіздің алдындағы желекті аман сақтап қаласыз. Гражданское мужество, то, в принципе, у нас есть такие позитивные примеры, когда можно отстоять эти деревья и когда можно защитить свой, так сказать, зеленый фонд, который вот вокруг вас, хотя бы вокруг вашего дома или хотя бы, так сказать, где-то вот в прилегающем к вам районе. Жыл сайын әр түрлі экологиялық ұйымдардың белсенділері жасыл желек отырғызу акцияларын ұйымдастырады. Мұндай шаралар бізге ауадай қажет. Өйткені эколог мамандардың пікірінше, кесілген ағаштың орнына жаңасын егуге міндеттейтін арнайы заң талабы бар. Бірақ бір ағаш кесілсе, оның орнына екі тал егу бастамасы қазір өзінің тиімсіздігін көрсеткен. Неге?
Қарапайым мысал, үлкен ағаш кесілгенде оның орнын 5-6 жылдық көшет алмастыра алмайды. Өйткені оның қауқары үлкен теректің жапырағы бөлген оттегін шығаруға жеткіліксіз. Қарап тұрсақ, тіпті бір-біріне сай келмейді. Оттегі аз өндіріліп, оның тиімділігі төмендейді. Екіншіден, көп жағдайда ескі ағашты құлатып, көшетті оның орнына екпей, мүлде қаланың басқа аймағына отырғызады. Нәтижесінде тұрғындар үйінің алдында кесілген теректің орнына жаңа көшет қай жерге отырғызғанын бақылай алмайды. Тағы бір аянышты жай, қаламызда жаңа отырғызылған көшеттер бар. Бірақ оларды ешкім күтіп баптап жатқан жоқ. Есесіне олар қурап қалады. Оны біз фотосуретке түсіріп алғанбыз. Сол себепті жаңа отырғызылған жасыл желекке күтім жасаудың арнайы жүйесін жасақтап алу қажет. Кесілген ағаштардың орнына жаңасын отырғызған үйімдер көшеттерге уақытылы күтім жасай алмаса, бұл ақпаратты қала әкімшілігіне жеткізіп, істі басқа үйімге тапсыру керек. Ал айыпты мекеме көшеттер бой алғанша қала қазынасына шығын сомасын төлеуге міндеттелсе дұрыс болады. Жасыл желектің қурап қалуына жекеменшік тұрғын үйлерінің де кесірі тиеді. Олар баспана салған жер телімі аумағындағы ағаштар күтімсіз құрып кетеді. Бұл жағдайда да 10 шақты ағаштың көзі жойылады. Сохнут огромные деревья, причем хороших пород. Қарағай, талшын, емен сынды ұзақ жылдар ағаштар қурап қалуда. Уақыт өте келе қураған бұтақтар көбейіп, күтімсіз болады. Оның үстіне бұл орын қаңғыбас ит пен мысықтың тұрақты мекеніне айналады. Осы орайда жеке меншік иелігіндегі аймақтарды қалай реттеп қалпына келтіруге болады деген заңды сауал туындайды. Қанша рет осы мәселені көтермек болып едік, тұшымды жауап ала алмадық. Яғни бұл жеке меншік иелігі. Ішке аяқ басуға еш құқыңыз жоқ дегендей жауаптар болды. Дегенімен әлемнің барлық дамыған мемлекеттерінде жер телімдеріне қатысты белгілі бір шектеу енгізілген. Егер сіз жеке жер телімінің иесі болсаңыз, оны баптап күтім жасауға міндеттісіз. Айта кету керек, көптеген мемлекеттерде жасыл желектің арнайы кадастры жасалады. Әрбір ағаштың өзінің кадастрлық нөмірі, алдын ала қадағалау, баптау мерзімдері көрсетіліп, емдік, будандастыру сынды жұмыстар жүргізетін уақыт бағдарламада белгіленеді. Бұл ағаш түрлерін сақтап, болашақ ұрпаққа аман етуге шақыратын шара болып табылады. Ал бізде әзірге мұндай тіркеу жұмыстары жүргізілмейді. Дегенмен, әрбір қазақстандық жасыл желекті сақтап қалуға үлес қосып, қуаңшылық кезінде суғарып, айналаға қамқорлық жасай алады. Егер ағаштарды құлатып, кесіп жатқанын көрсеңіз, сырттан бақыламай бірден олардан рұқсат құжаттарын сұраңыз. Ағаштарды кесуге рұқсатты Алматы қаласының әкімдігінің табиғи ресурстарды басқару басқармасы береді. Ол құжатта қанша ағаш жойылады, қандай себептерге байланысты шешім шығарылды, яғни ағаштың апатты жағдай тудыруы, немесе оның шіруі, не ескіруі, коммуналдық жүйелер өткізу қажеттігі туындаған жағдайда айқын көрсетіледі. Немесе бұл ағаштарды құрт жеген, я болмаса, қурап қалған болса. Құжатта міндетті түрде қанша дана тал кесілетіні жазылуы шарт. Оның үстіне кесілген ағаштың орнына неше тал отырғызылатындығы да белгіленеді. Міндетті түрде ағаш отырғызатын жердің картасы болады. Құжатта кім және қанша уақытта жұмысты аяқтауы тиіс. Кім бұтақтарды кесуге өтініш білдіргені, тапсырыс берушінің аты жөні жазылуы керек. Обязательно должны прилагаться карты, где эти посадки будут. Вот. И в документах, естественно, должно указано быть, кто и когда, в какие сроки ответственен за данный фонд, кто заявил, что ему необходимы эти вырубки, и кто будет осуществлять данную вырубку. Егер ағашты кесіп жатқан компания өкілдерінің қолында арнайы рұқсат құжаты болмаса, немесе сізге оны көрсетуден бас тартса, онда экологиялық инспекция мен табиғатты қорғау прокуратурасына дереу қоңырау шалып, істі анықтауды сұрау керек.